Аттракциондар былай жақсы ғой, көңілің көтеріледі, өзіңде рахаттанасың. Өзің, мысалы, мен өзімде отырам. Балаларымды да отырғызам. Бәрі жақсы көреді. Аттракциондарыңыз жақсы. Оңды. Күшті екен, рахмет. Көп аттракциондар қауіпті деп ойлаймын. Әр ата-ананың мойнында ол. Ешкім жауапкершілік оған жауап бермейді. Осы Астанада қауіпсіз деп ойлаймын, өткенде қарайсың ғой. Отырғызасың алдын қарайсың. Қорқасың енді солар қалап тұрғаннан кейін енді отырғызасың ғой. Енді қауіпсіздік белгісі ғой бірінші. Қауіпсіз болғанын қарап бәрін көріп, содан кейін отырғызып тепкіземіз енді. Әр аттракционда өзінің қауіпсіз ережесін айттыратын адам болады, сол адамды тыңдап отыру керек. Аттракциондар мен саябақтар кішіден үлкенге дейін бәрінің сүйікті мекені. Алайда аттракциондардың қауіпсіздігін кім қадағалайтынына аса мән берілмейді. Ал 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап машиналар мен жабдықтардың қауіпсіздігі туралы заңға түзетулер енді. Оларға сәйкес аттракциондарды пайдалану ұлттық стандартқа сәйкес жүргізіледі. Документ, который определяет общий порядок. Енді аттракциондардың монтаж жұмыстары, оны пайдалануға берілуі, сонымен қатар мемлекеттік бақылау органына есепке тіркелуі жайлы ақпарат бір құжатта көрсетіліп, сол арқылы қадағаланатын болады. Оны арнайы комиссия белгілеген ережелер бойынша қадағалап отырады. Әр аттракционның жанында оның салынған және пайдалануға берілген уақыты, иесі, жөндеу жұмыстарына жауапты тарап туралы мәлімет көрсетілуі міндетті. Сондықтан қауіпсіздігіңіз үшін берілген ақпаратқа назар салғаныңыз жөн. Неден аттракцион не начнет свою работу? Сараптамалық комиссияның толық техникалық тексеруін жүргізбей, және оны пайдалануға рұқсат алмай, бірде-бір аттракцион жұмысын бастамайды. Әдетте бұл рұқсаттың жарамдылығы 1 жылға дейін жетеді. Демалушылардың аттракциондағы қауіпсіздігі басты назарда. Аттракциондардың апатсыз тұрақты жұмысы, меншік иелері мен қызмет көрсетуші компаниялардың ұлттық стандарт талаптарын дұрыс орындауы мен келушілердің жауапкершілігіне де байланысты.